Сәлем достар, баршаңызға арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге лаваштан өте оңай дайындалатын бөрек дайындайтын боламыз. Видеомды толықтай қарамас бұрын арнама тіркеліп, жандағы қоңырауша белгісін басып қойыңыздар. Ең алдымен лавашымызды аламыз осылай. Дәл ортасынан кесіп аламыз. Және ортасын қайырып, тағы да бірнеше бөліктерге бөліп аламыз. Үйдегі адам санына қарай көбейтіп жасай берсеңіздер болады. Мен 2 штук пайдаландым лаваштың. Осыдан 16 штук шықты. Барлығын осылай кесіп аламыз. Келесі кезекте сырымызды аламыз. Терканың осылай майда көзінен өткізіп алатын боламыз. Сырымызды өткізіп алдық. Енді лавашымыздың арасына салып, барлығын орап шығамыз. Кішкене қатты қысыңқырап орайсыздар. Және қамырымыз ашылып кетпеу үшін жай қарапайым суменен осылай ұшын сулап жапсырып қоямыз. Біреуін көрсетіп жіберейін. Сырымызды аламыз, ортасына салып, шеттерін қайырып, орап шығамыз. Барлығын дәл осылай орап шығатын боламыз. Міне дайын болды. Енді ыдысымызды алып, отқа қойып, сұйық майымызды құямыз. Қызғаннан соң бөректерімізді салып, қызарғанша екі бетін аударып қуырып алатын боламыз. Жасалу өте оңай. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Үлкендерге де, балаларға да сөзсіз ұнайды. Барлығын осылай қызартып, қуырып аламыз. Осыменен бөректеріміз дайын болды. Лаваштан жасалатын түрік бөректеріміз үй жағдайында өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Назарларыңызға көп рахмет. Сіздерге де ас болсын. Арасын көрсетейін. Сырты қатырлақ, арасында сырымыз өте созылмалы болып шықты. Келесі кездескенше сау болыңыздар.